Шымкенттің қайырымды тұрғындары мас азаматтың өмірін сақтап қалуға себепкер болды. Түнгі сағат 11 жарымдар шамасында 102 нөміріне студенттер қалашығының тұрғыны хабарласып, далада мас адамның құлап жатқанын хабарлаған. Оқиға орнына тездетіп полиция қызметкерлері мен жедел жәрдем дәрігерлері жетті. Анық болғаны, нөмірі 59-шы А көпқабатты үйінің табалдырығында мас кісі жатыр. Оның бет аузы қан, бірақ өзі ұйықтап жатыр. Алдын ала болжамға сәйкес бұл азамат осы үйде тұратын болуы мүмкін. Сөйтіп үйіне жете алмай текпешіктен құлап бет аузын қанатып алса керек. Дегенмен далаға шыққан тұрғындардың бірі бұл азаматты танымаймын деп отыр. Осы жерде тұрасыз ба? Иә, тұрамын ғой. Танисыз ба бұл кісіні? Танымаймын ғой. Қашаннан бері жатыр бұл кісі? Білмеймін ғой, қазір көрдім ғой. Қазір шықтым, көріп отырмын. Сендер жедел жәрдем дәрігерлері мас азаматқа алғашқы көмек көрсетті. Одан кейін ауруханаға алып кетті. Оны енді жоғары қысымды оттегімен емдеу керек. Көрсетілген мекенжайға келген 840-шы полиция экипажы мас азаматтың жеке басын анықтау жұмыстарын жүргізуде. Сізге қадырдан, яғни мына жол жүріс қағидаларын көрсеттім ба? Жүргізуші мен енді нағараңызда бұл жерде да мен әлі полиция мен жүргізушінің арасындағы кезекті келіспеушілік. Түн ішінде жол патрульдік полициясының қызметкерлері Шымкент тұрғындарының бірін тоқтатады. Тәртіп сақшыларының айтуынша, бұл азамат жол жүру ережесін бұзған. Яғни бағдаршамның қасындағы қосымша бұрылуға тиіс белгі жанбай тұрып, солға қарай бұрылып кетіпті. Ал жүргізушінің өзі бағдаршамның жасыл түсіне өттім деп отыр. Күлейбиден Тәшеноваға солға өтіп бұрылған болатынмын. Жасылдан өтіп бұрылдым. Бір жасыл жанып тұрған ба еді? Ал? Иә, айта беріңіз. Жасылдан өтіп бұрылдым. И өткен кезімде мен әкеп пешеходтан кеп тоқтатты да. Өзі қазір тұрғанымызға бір сағаттай болды. И мен бұл жерде маған айтып жатыр, документтерімді берді жатыр да. Бірінші мен не бойынша өзімнің проблем бойынша бірінші жаңағы не қылсын дедім да. Қағаз деді, беріңіздер дедім да. Иә. Көрсетті. Но менің ол жерде жаңағыдай жоғарыда жасыл немесе несі неғылмай тұр да, ол жерде менің ұрылғаным ғана түсіп тұр да бұл жерде. Менің ұрылғаным ғана түсіп тұр да былайынан. И жоғары жақта ол жасылма, мен жасылдан өттім да ол жерде ше. Көрдіңіз ғой төбелемеме төмен жүрген автокөліктерді. Енді сіз келе жатсыз. Сіз тоқтап тұрудың орнына бұрылып кетесіз. Болмаса өтіп кетіңіз түзу төлебімен. Сіз енді келіп бұрыласыз. Сізге енді мына камерамен сіздің алдыңыздан күтіп аламын қазір. Жас бақыт 22:16. Оқиға Төле би және Тәшенов көшелерінің қиылысында болған. Айта кету керек, бұл жерде бағдаршам жұмыс істеп тұр. Бұған қоса жасыл түстің қасында көліктердің жан-жаққа бұрылуы үшін арнайы белгі қойылған. Полиция қызметкерлері дәл осы белгі жанбай жатып, бұл азамат бұрылып кетті. Сөйтіп өзге көліктерге кедергі келтірді деп отыр. Егер сізге повторно дейді жаңағыдай, уже бір жыл ішінде екінші рет осы бап бойынша хаттама толтырылып жатса, осы баптың бірінші бөлігінде көзделген әкімшілік жаза қолданылғаннан кейін дейді, бір жыл ішінде қайталанып жасалған әрекет 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде. Егер екінші рет болатын болса, сізге айыппұл көп есе болады екен да, түсіндіңіз ба? Сізге қазір біз тиісті базамыз бар, жаңағы республиканский базаға звандап, сіздің бірінші рет болып жатыр ма, екінші рет болып жатыр ма тексереміз. Егер бірінші рет десе, бір деп жазып береміз, екінші рет десе, екі деп жазып береміз. Таяуда Шымкенттегі ірі ғимараттарының бірінде өрт сөндірушілердің кезекті оқу жаттығуы өтті. Арнайы іс-шара Дархан сауда орталығында ұйымдастырылған. Тактикалық жаттығу жиынына 9 негізгі өрт сөндіру автокөлігі, 3 арнайы автокөлік, 1 штафтық автокөлік пен 67 жеке құрам қызметкері жұмылдырылды. Бұған қоса құтқарушылар, медициналық апат орталығы, полиция қызметкерлері мен жедел жәрдемде осында жүр. Өрт тактикалық оқу жаттығу жиынын өткізуде жол жүру ережесін және техника қауіпсіздігін сақтау туралы жеке құрамға қосымша нұсқаулық жүргізілді. Өрт сөндіру қызметінің жетекшілері сауда орталығы күзетінің өрт сөндірушілер келгенше жасалған әрекетін жақсы деп бағалады. Осылайша оқу жаттығу өз деңгейінде өтті дейді мамандар.